Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандылық бір топ азамат «Тар заман» фильміне тегін билет таратып, қала тұрғындарын киноға шақыруда. Себебі жарытып көрермен жинай алмаған фильмді кинотеатр әкімшілігі билет алған бір-екі адамға бола көрсетуден бас тартқан. Қаламызда «Макдональдс» автоколик орталығы және екі ірі зауыт ашылады. Бұл аймақтағы инвестициялық ахуалды жақсарту және қаржы тарту жөніндегі кеңесте талқыланды. Енді балаларыңызды балабақшаға электронды түрде кезекке тіркеп орналастыра аласыз. Шаһарымызда осындай жоба басталып, сәтті жүзеге асырылуда. Қарағандылық бір топ азамат «Тар заман» фильміне тегін билет таратып, қала тұрғындарын киноға шақыруда. Себебі жарытып көрермен жинай алмаған фильмді кинотеатр әкімшілігі билет алған бір-екі адамға бола көрсетуден бас тартқан. Мұнымен келіспеген ұлтжанды азаматтар екі күндік сеанс құнын төлеп, қарағандылықтарға алаш қайраткерлерін есімдері мен ерліктерін баяндайтын көркем туындыны ақысыз көріп қалуға мүмкіндік жасап отыр. Қараңыздар, тар заманға келді, тар заманға. Адам деген көп, орын жоқ. Орын мүлдем жоқ. Тар заман, қазақ зиялы, алаш ордалықтарға келетін кісілер өте көп фильмге, а орын жоқ. Екі адам біз бар жоқ, екеуміз ғана. Мына бейне жазбаны Аргументум KZ білім беру орталығының директоры Рахат Ахмет өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жариялады. Қарағанды халқы қаламызда 7 күн ғана жүрген фильмді тамашалауға қызығушылық танытпаған сынайлы. Отаршылдықтан құтылу, азаттықты алу секілді ортақ мақсат үшін мансап пен басты бәске тіккен шынайы батырлардың өмірі. Голливуд ойдан құрастырған кейіпкерлердің көлеңкесінде қалмақ түгілі шанына да жуымай қалды. Тар заман фильмін бүтін бір шаһардың бір ғана кинотеатры көрсетуге келісіпті. Сол үшін де Сарыарқа кинотеатры әкімшілігіне алғыс айталық. Дегенмен мекеме басшылығы апта бойы бірлі-екілі адамның сұранысына ғана ие болған фильмді алып тастауға шешім қабылдаған. Мұнымен келіспеген Рахат Ахмет кәсіпкер достарымен бірге 280 билет сатып алып, көрсетілімді тағы 2 күнге созады. Бірнеше мектеп пен оқу орындарымен хабарласып, оқушылар мен студенттерді тегін кино тамашалауға шақырады. Белсенді топ мүшелері тарихи туындыға жақсы жарнама жасалғанда, бұндай жағдай болмас еді дейді. Өйткені басқа да фильмдерде телевидениеде алдын ала айтып жатады, мысалы басқа жерлерде жарнама көп болады. Тура осы тар заманға кішкене ожағынан мүшкіл болды, кем болды. Ал жалпы адамдардың өзінен, жалпы халықтың өзінен сұранушылық өте аз болып тұр қазіргі таңда. Ол енді біріншіден әсте-әсте ғой, бірден-бірден адамның санасына жететін шығар деп бәріміз үміттенеміз. Белсенділер ұлттық сананы жаңғыртудың жолын шарқырып іздеген шенеуніктерде әншейінде әдемі сөйлеп ақыл айтатын әлеуметтік желідегі патриоттар да іске келгенде немқұрайлық танытқандарын түсінбейді. Ал әйтпесе жұрт болып жабыла тамашалайтын, талқылайтын нағыз тарихи туынды осы дейді. Фильмнің шынымен де сапалы шыққанын көрермендер растап отыр. Жас толқын өкілдері тарих оқулығынан білген тұлғаларды көзбен көріп тамашалау ерекше әсер сыйлағанын айтады. Мүмкін қазіргі орта буынның жастардың тарихқа деген қызығушылығы төмен шығар. Негізінде егер де осындай фильмдердің саны елімізде көбейе берсе, қазақтың тек қана қазақ балаларының емес, жастардың да еліміздегі бұл заманның, бұл тәуелсіздіктің бізге қалай келгендігін түсіне алатын шығар деп ойлаймын. Өте сапалы туынды. Елімізде мұндай фильмдердің саны аса қатты көп емес. Тарихи фильмдердің саны көбейсе, мүмкін Қазақстандағы жастардың қызығушылығы тарихқа деген көбеюші еді. Тәрбие мәні өте үлкен. Біздің өткен болашағымыз жастар үшін нағыз қазіргі патриоттық сезімдерін оятатындай жастардың. Бұны мәдениет басқармасы қолға алу керек қой тікелей. Бұны мәдениет басқармасы, өйткені олар мәдениеттің басында отырған азаматтар. Бұл мәдениетке жатады біздің. Ішкі болсын, сыртқы болсын, ол жан дүниеміз бәрі себеп сол ғой. Бұны көрсететін деймін. Жеке азаматтар ғана көрсетіп, айтып, жарнамалап жату, бұл әрине ол азаматтарға мыңда бір алғыс. Ал Қарағанды облысының мәдениет, мұрағаттар және құжаттама басқармасының басшысы аталмыш фильм жеке компанияның өнімі болғандықтан оған мемлекет қаржысына жарнама жасап қолдау көрсетуге құқығымыз жоқ дейді. Себебі кино өндірісі саласында жасалатын жұмыстардың барлығы коммерциялық дүние ретінде саналады. Ал қаламызда жарнамасы мен көрсетілімі дұрыс жүргізілмесе, ол фильм жасаушы компания қызметкерлерінің кінәсі дейді. Ол енді жеке меншік кино ғой. Ол да бизнестің бір түрі. Біз ол мемлекеттің қаражатын оған біз жұмсай алмаймыз. Ол өздері реклама жарнама жасап жұмыстарын өздері атқармаса ол
зарал салмаймыз оған. Сонда Еркебұлан Мүлігұлы жеке меншік кинотеатрдың саясатына араласуға құзыреттіліктері жоқ екендігін де білдірді. Дегенмен жақсы жаңалықта жоқ емес. Шаһарымыздағы жалғыз мемлекеттік саналатын Саржайлау кинотеатры тар заманды сәуір айынан бастап көрсетуді жоспарлап отыр екен. Ол үшін алдағы уақытта келіссөздер жүргізілмек. Ал бүгінгі күні мемлекеттік кинотеатр кестесі қазақстандық басқа киноларды көрсетумен толығып тұр. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахтинск қаласы маңындағы северо-западный елді мекенде болған өрттен зардап шеккен бой жеткен де қайтыс болды. 12 күн бойы Мақажанов атындағы клиниканы жансақтау бөлімінде жатқан 16 жастағы Анна Шелина есін жинамай дүниеден өтті. Денесінің 50% күйген қыз баланын алған жарақаттары оның өмірін сақтап қалуға мүмкіндік бермеді. Еске сала кетсек, Шахтинстағы өрт 19 ақпан күні болған еді. Мамандар тілсіз жаудың себебі газ балонының жарылуы деп алдын ала болжам жасаған болатын. Төтенше жағдай болған сәтте жерде 24 жастағы Даниил Ефремов пен оның қызы Анна Шелина болған. Оларды қызыл жалынның ішінен 16 жастағы көршілері Алексей Шинкараев алып шықты. Ауруханаға жеткізілген зардап шегушілердің жағдайын ақ халаттылар ауыр деп бағалаған еді. Даниил 24 ақпан күні жан тапсырды. Оның артында жалғыз басты анасы баспанасыз дүние мүліксіз қалды. Оның тіпті баласын жерлеуге де қаражаты жетпеген еді. Ал Аннаның артынан зарилеп үлкен әпкесі мен аса күрделі отаны бастан өткерген науқас әкесі ғана қалды. Қарағандыда Макдональдс автокөлігі орталығы және екі ірі зауыт ашылады. Бұл аймақтағы инвестициялық ахуалды жақсарту және қаржы тарту жөнінде кеңесте талқыланды. Кездесу Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаровтың төрағалығымен өтті. Бұл ағымдағы жылы өтіп отырған алғашқы кеңес отырысы жиында аймақтағы инвестициялар жөндегі кеңесте төрт ірі жобаны іске асыруды ұсынды. Жақын арада облысымызда автокөлік орталығы, Макдональдс фастфуд мейрамханасы, сондай-ақ екі зауыт бой көтереді деп күтілуде. Кеңес мүшелерінің талқысына түскен жобалардың бірі азот, оттегі мен аргон өндіретін зауыт жоспары. Жоба жетекшісі Руслан Филиппов жаңа өндіріс ошағының артықшылығы мен өзектілігі туралы айтып берді. 2019 жылдың аяғына қарай жобаны аяқтауды жоспарлап отырмыз. Инвестиция көлемі шамамен 70 миллион евро құрайды. Аталмыш жоба оттек, азот және аргон шығаратын болады. Forever Fluorination компаниясы Қарағанды облысының аумағында өндірістік металл балқыту және шоғырсымдар дайындайтын екі зауытты іске қосуды жоспарлап отыр. Дегенмен аталмыш мекеме директорының орынбасары Асқар Оразбеков біршама қиындықтар бар екенін де атап өтті. Бұл жұмысқа білікті шетелдік мамандарды тарту мәселесі. Көп жағдайда арнайы қызметтегі шетелдік тұлғалар түрлі себептермен өз елдеріне депортацияланады екен. Осы жағдаймен танысқан Алмас Айдаров көші-қон қызметі бөлімінің бастығы Асхат Мұқановқа ескерту жасады. Сіз білесіз ғой, Қазақстан мен Қытай арасындағы бағдарлама бар. Елбасының өзі шетелдік инвесторлар тартуда басымдық қояды. Аталмыш зауыттың пешін Қытай мамандары дайындайды және кепілдік тек солар ғана бере алады. Білікті шетелдік мамандардың көмегінсіз біз не істей аламыз? Сіздің тарапыңыздан осындай қатынас кесірінен өндіріс орындары жұмыстарын тоқтатуға мәжбүр болады. Егер осылай жалғаса берсе, біз қомақты инвестициялардан айырыламыз. Заң шеңберінде жұмыс істесеңіз, мәселелерді жаза тағайындау арқылы емес, түсіністік қарап шешіңіз. Ал автоорталықтың құрылысын 2023 жылға дейін аяқтау жоспарда тұр. Онда үш ірі әлемдік автомобильдер, атап айтсақ Hyundai, BMW және Subaru өнімдері ұсынылады. Бұл жөнінде Кристалл авто компаниясының құрылтайшысы Ростислав Ключников мәлімдеді. Ол сондай-ақ Hyundai, Subaru және BMW орталықтарының ғимараттары не себепті бөлек орналасатындығын да түсіндірді. Әр компания келісім бойынша жұмыс істейді. Сондай-ақ болашақ автотұрақтар үш корпустан тұратын болады. Бұған себеп үш әлемдік автоөндірушілер өз өнімдерін ерекше дизайнмен салған жеке ғимараттарда орналасуын қалауы. Себебі әр компанияның стилі, саясаты, құрылысы бөлек болғандықтан жеке болып саналады. Енді Қарағанды тұрғындары кез келген автокөліктің дизайнымен толық таныса алады. Сондай-ақ сатып алуға да мүмкіндіктері бар. Кездесу соңында Алмас Айдаров еңбекші мигранттар мәселелерін шешу бойынша жұмыс тобын құруды, сондай-ақ барлық инвесторларға техникалық жағдайларды жобалауға және жерді таңдауда көмектесуге тапсырма берді. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Балаларыңызды енді балабақшаға электронды түрде кезекке тіркеу орналастыра аласыз. Қарағанды қаласында осындай жоба басталып, сәтті жүзеге асырылуда. Осы жөнінде бүгін қала әкімінің орынбасары Ирина Любарскаяның қатысуымен ата-аналар мен педагогтарға ақпараттық түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Бүгінгі күні мектепке дейінгі тәрбие мекемелерінде 3 пен 6 жас аралығындағы жеткіншектерге 1000-ға жуық бос орын бар. Қарағанды тұрғыны Дүйсенғали Нұрфазыловтың ұлы 4 жаста. Ол балабақшаға бармайды, өйткені кезегі келмеген. Бүгінгі тізім бойынша 22591-ші. Мектепке дейінгі тәрбие беру ұйымынан орын алудың мұнша қиындығын білім бөлімі халық санының артуымен түсіндіреді. Ал үкімет жаңа балабақша салып үлгере алмайды. Оған қоса жеңілдігі бар балалар саны да артып барады. Бүгінгі пилоттық жобаның арқасында Дүйсенғали Нұрфазыловтың ұлы үйінің жанында орналасқан дарынды бала бөбек жайына орналасты. Енді тек қажетті құжаттарды жинауғана қалды. Бүгін осы балаға очереді келіп, берді бүгін направление. Соған өте қуаныштымын. Рахмет. 5 күн ішінде документ жинаймыз да, ал қаласа баланы тапсырамыз. Автоматтандырылған жүйедегі бірыңғай базаның көмегімен ата-аналар баласы қай мекенжайға тіркелгеніне қарамастан кез келген балабақшаны таңдап кезекке тұра алады. Оған қоса электронды түрде тізімге іліну жемқорлық фактісін алдын алады. Қазіргі таңда мектепке дейінгі білім алу мекемелерінде 3 пен 6 жас аралығындағы жеткіншектерге 1000-ға жуық бос орын бар. Бұл жоба ақпан айының соңынан бастап жүзеге асып жатыр, бірақ көптеген ата-аналар бұл жөнде білмейді. Осы себептен де бүгін ақпараттық түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жас аналарымыз көп жағдайда қалалық оқу бөліміне келіп кезек мәселесін сұрайды. Ол жерде аптасына 7 күн ата-аналарды қабылдау бөлімі жұмыс істейді. Барлық жағдай жасалынған, барлығын түсіндіріп жібереді. Енді үйден шықпай-ақ электронды түрде балабақшаға кезекке тұра алады. Сондай-ақ осы жоба аясында жеке меншік балабақша мен мемлекеттік балабақшаның бағасы теңестірілді. Нажимаем кнопку поиск, у нас выходит информация о ребенке. Видно, что он в состоянии ожидания места, это означает, что ребенок стоит в очереди. Видна его позиция. 1030 из 3026. Бұл жоба Қарағандыда ағымдағы жылдың 12 ақпанынан бастап іске қосылды. Сайтта бала кезегінен бөлек мекеме құжаттарын және бағдарламаны көруге болады. Өтініш беру үшін 2 ұялы телефон нөмірін жазып, жеке сәйкестендіру нөмірін тіркеу қажет. 15 минутын ішінде бала бөбекжай кезегіне қойылады. Содан кейін бір тәуліктің ішінде тіркеу туралы SMS хабарлама келеді. Ажырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мені ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шахарымызда алғыс айту күніне арналған іс-шаралар жалғасуда. Жанамайқұдық мәдениет сарайында көктемнің алғашқы күнімен қатар келген мерекеге орай концерт өтті. Бұл іс-шараға аталмыш мәдениет ордасының барлық шығармашылық ұжымдары қатысты. Алғыс айту күні бұл қазақ жерін отаным деп таныған бір тұтас Қазақстан халқының бір-біріне бейбітшілік өмір үшін ризашылықтарын білдіретін мереке. Бүгінде елімізде әр ұлттың өкілдері білім алуға, жұмыс істеуге және өз отбасылық мәдениетін және тілін үйренуге мүмкіндіктері бар. Көктемнің алғашқы күнінде қос мереке қатар келеді. Бірі алғыс білдіру мерекесі болса, сондай-ақ наурыздың бірі Қазақстан халық ассамблеясының құрылған күні. Бұл ерекше мереке, әрине бұл күні барлық тұрғын бір-біріне деген ризашылықтарын білдіріп, алғыстарын айтады. Осы сәтті пайдаланып, барлық халықты айтулы мерекемен құттықтаймын. Концерттік бағдарламаға сарайдың барлық шығармашылық ұжымдары атсалысты. Олардың ішінде Нұрбибі би ансамблі де бар. Концертті ұйымдастырушылардың бірі би ансамблінің жетекшісі Нұрлан Мұқатаев. Оның сөзінше, олар аталмыш шараға 2 апта көлемінде дайындалған. Сонымен қатар Нұрлан Мырзаның тәрбиеленушілерінің көбі осы шарада өнер көрсетті. Бұрыннан біздің қазақ халқы бізге қоныс аударған әр түрлі халықтарды өзіміздің Қазақстанда қарсы алған. Соның құрметіне бүгін
Енді біздің президентіміз бірінші наурызды алғыс білдіру күні деп айтты. Сондықтан да біз бүгін үлкен концерт қойып жатырмыз. Біздің мәдениет үйімізде бүгін біздің мәдениет үйіміздің әртүрлі топтары, би ансамбльдері, әншілері өз өнерлерін көрсетеді. Бүгінгі халыққа өз алғыстарын білдіреді біздің қазақ халқына. Бұл күні Қарағанды облысында көптеген іс-шаралар өткізілді. Бұл мерекеде концерттер, дөңгелек үстелдер, этномәдени бірлестіктерінің өкілдерімен кездесулер сияқты шаралар ұйымдастырылды. Алғыс айту күні еліміздегі жас мереке болса да, оны халық жоғарғы дәрежеде тойлап өтті. Жаңа Майқұдық мәдениет сарайының сахнасында өнер көрсеткен жас өнерпаздар шаһар тұрғындарын ерекше сезімге бөлеп, қуаныш сыйлай білді. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қазақстан Республикасының білім министрлігі мектептерді мемлекеттік аттестаттауды алып тастау мәселесін талқылау үстінде. Жауапты мекеме мамандары жергілікті жерлерге барудың орнына мектептерді қашықтықтан байланыс арқылы бақылауды ұсынды. Нөмірі 63-ші орта мектептің оқытушы құрамы жаңа форматты бірауыздан қолдап отыр. Ұстаздар мемлекеттік аттестаттауды жою мұғалімдердің стресстік және қағазбастылықтан құтылудың тиімді тәсілі екеніне сенімді. Білім және ғылым министрлігі жаңа бағалау жүйесін жүргізу тәртібін реттейтін нормативті құжаттарды әзірлеу үстінде. Ресми тұлғалар бұдан былай білім беру мекемелері тексерісін байланыссыз тәсілмен жүргізу керек екеніне сенімді. Педагогикалық қоғамдастық та мемлекеттік аттестацияны алып тастауды қолдайды. Олардың пікірінше бұл механизм тиімді емес. Сондай-ақ аттестация уақыт пен шығынды талап етеді. Ал электронды форматқа ауысқан кезде мұғалімдер оқушыларға көп көңіл бөліп, уақытын білім беруге арнайды. Білім беру жүйесіндегі жаңа көзқарасты қолдайтындар қатарында нөмір 63-ші мектеп директорының орынбасары Алма Жұмабекова да бар. Біздің ойымызша бұл тиімді болады деп ойлаймыз. Өйткені жаңағы ол үшін ұлттық білім беру директор қорына өзгертулер мен толықтырулар енгізуді жоспарлап отыр. Сонымен қатар жаңағы мектепке шықпай-ақ қашықтықтан мектеп жұмысын бақылауға болады. Ал енді бұл жаңағы камералды бақылау дейді ғой, қашықтықтан бақылау. Оның тиімділігі жаңағы мектепке шықпай бізге комиссия келеді. Ол жаңағы тексеруші субъект пен объект көзбе-көз кездеспей, жаңа қашықтықтан тексеріп, бір жағынан, екінші жағынан бюджет қаражатын оңтайландыруға мүмкіндік береді. Ауыл қаражатты, мысалы, мектептердің материалдық техникалық базасын нығайтуға, әдістемелік, оқу әдістемелік тұрғыдан көмек көрсетуге, қамтамасыз етуге жұмсауға болады. Білім беру жүйесінде цифрлық технологияның енгізілуіне байланысты белгілі бір мектеп қызметін қашықтықтан бақылау жаңашылдық болып табылады. Бұдан бөлек білім ошақтарын электронды форматта тексеру кезінде сыбайлас жемқорлықтың алдын алады деп күтілуде. Айжарқын Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде жыл сайын бірінші наурыз ішкі істер министрлігінің барлық криминалистерінің кәсіби мерекесі аталып өтіледі. Биыл криминалистика қызметінің қалыптасқанына 99 жыл толып отыр. Айта кету керек, криминалист лауазымы полиция қызметіндегі маңызды да жетекші қызмет деп саналады. Криминалист қызметі өте жауапты мамандық, себебі қылмысты ашуда үлкен іс атқарады. Мәселен, саусақ іздерін тауып, суретке түсіріп, тексерістер жүргізіп, айғақтар жинау сияқты жұмыстар жасалады. Қазіргі таңда осы мамандықты таңдап, қызмет жасап, қылмыстың ашылуына септігін тигізіп жүргендер де аз емес. Солардың бірі Арзу Велиев. Ол Октябрь ауданында орналасқан полиция бөлімінде жедел криминалистік бөлімшенің басшысы болып қызмет жасауда. Бұл орынға ол 2006 жылы тағайындалған көрінеді. Оған дейін ішкі істер басқармасында әртүрлі лауазымда адал еңбек еткен. Мен өзім 2003 жылдан ішкі істер органдарында жұмыс істеймін. Қарағанды атындағы Бөкетов атындағы университетті бітіргенмін, заң факультетін. 2003 жылдан бері мен ішкі істер органдарында жұмыс істеймін, сол криминалист жұмысында. Осы Октябрь полиция бөлімінде 2006 жылдан бері жұмыс істеймін.
Ал біздің негізгі жұмысымыз тергеу амалдарды криминалистикалық түрде қамтамасыз етеміз. Аталмыш бөлімшеде тек 5 криминалист қызмет жасайды, бірақ олар аз болса да барлық берілген тапсырманы оқыпты және уақытылы орындайды. Биылғы жылы криминалистика қызметінің қалыптасқанына 99 жыл толып отыр. Көктемнің алғашқы күнінде елімізде 3 мереке қатар тойланады. Бірі алғыс айту күні және криминалистердің кәсіби мерекесі, сондай-ақ Қазақстан халық ассамблеясының құрылған күні. 5 криминалист бар, ішінде 2 аға криминалист бар, 2 криминалист бар. Әр криминалистің өз қызметтік міндеттері бар. Ауыр қылмыстар болғанда өзім барамын, мысалы үшін оқиға жерлерге, басқа қаладан криминалистер келеді, көмектеседі бізге. Ама мысалы үшін күнде, мысалы үшін 10 оқиға болады, 10-12, 15 оқиға болады, сол оқиғалары жедел тергеу жедел тобы барады. Криминалистердің жұмысы 7 бөлімнен тұрады. Олар саусақ іздерін анықтау, баллистика, қол жазбаны талдау, құжаттарды техникалық сараптау және тағы да басқа. Мұның бәрі сарапшыларға қылмыстық іс бойынша дәлелдемелерді барынша көп мөлшерде жинауға көмектеседі. Жоғарыда айтып өткендей, бұл қызмет маңызды әрі жауапты. Айдар Дәуренұлы, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кішкентай қарағандылықтар үшін тамаша жаналық. Шаһарымыздағы тарихи өлкетану мұражайында хайуанаттарды сырттан бақылап қана қоймай, ұстап, тіпті тамақтандыруға болатын хайуанаттар бағы жұмыс жасауда. Мұнда келген қонақтар әр жануарды жақыннан тамашалай алатын мүмкіндікке ие болады. Бұл бақ Махачкаладан келген көрінеді. Қаламызға Махачкаладан арнайы келген хайуанаттар бағының мекендеушілерін қала тұрғындары тек қана бақылап қоймай, қолмен ұстап көруге де болады. Себебі бұл бақ байланыс бағы деп аталады. Мұндағы көрермен назарына ұсынылған экзотикалық торлы жылан мен қатар өзге де хайуанаттарды суретке түсіріп, тамақтандыруға да болады. Аталмыш хайуанаттар бағы қаламызға жиі қонаққа келіп тұрады және жыл сайын мұндағы мекендеушілердің қатары артып келеді. Тіпті олардың әрқайсының есімдері бар көрінеді. Хайуанаттар бағына келушілер алған алғашқы әсерлерімен бөлісті. Бұл жануарларды, кейбір жануарларды мысалы бірінші рет көріп отырмыз. Маймылдың түрлері әсіресе экзотикалық, өте миниатюрды маймылдардың түрлері. Бізде мысалы Қазақстанда ондай түрлер жоқ. Біз бірінші рет көрген кезде өте сондай керемет жағымды әсер алды. Бұл бақтағы әрбір жануарға жекелей күтім қажет. Мәселен, ара тұқымды тотығысты қолға алмас бұрын жылы сөздермен жібітіп алу керек. Ал тек қана Үндістанда мекендейтін қара торғайдың азығын Германия елінен тапсырыс беріп алады екен. Себебі елімізде мүлдем сатылмайтын көрінеді. Жануарлардың баптаушылары мұнда хайуанаттарды да үнемі адамдармен байланыста болу шаршататындығын айтады. Ондай сәттерде хайуанаттар бағының мекендеушілерін ауқаттандырып демалатын уақыт бөлінеді дейді. Когда даешь в руку шиншилку, да, ту же самую. Бүлдіршіндердің қолына шыншыланы ұстатқанда олардың көздерінен отты байқауға болады. Бірден көңіл күйлері көтеріліп мәз-мейрам болады. Ата-аналар балаларын мұнда әкелгенде, олар әр жануарды мұқият бақылап ұстап көруге асық болады. Ал суретке түсіп болғаннан кейін артынша ойнап жүгіріп алданып кетеді. Мамандардың пайымдауынша хайуанаттармен байланыста болу балалармен қатар ересектерге де пайдалы дейді. Себебі күнделікті күйбең тіршіліктен бұл жерге келген адам демалып қалатын көрінеді. Хайуанаттар бағы өлкетану мұражайында орналасқан. Қаламызда 25 наурызға дейін қонақтайтын болады. Қала тұрғындары мен қонақтары әр күн сайын таңғы сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін хайуанаттар бағына келіп тамашалауларына болады. Ересектер үшін билет құны 1500 теңге, ал балалар үшін 1000 теңгені құрайды. Ал бақтың 3 жасқа дейінгі ең кішкентай көрермендер үшін кіру тегін, топтасып барғандарды жөн санайтын қонақтарға жеңілдіктер қарастырылған. Айжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.